Бастым, ей. Баспадым мен. Е, жоқ, мен бастым. Короче, ағайындар, всем ассаляму алейкум. Қалайсыңдар? Сендер үшін прям жесткий контент дайындадық. Бірақ бірінші таныстырып кетейін. Бүгінгі контенттің қатысушылары, яғни жертвалары десем де болады. Бірінші бізде Гафур, командамның игрогы, Адым, Нигмен, және ортада Сәрсен палуан, Трикаэло, және біздің Ақтюбинский палуан Рома. Қош келдіңдер, жігіттер. Бүгінгі видеода Faceit ойнайтын болады. Үшеуі де Faceit ойнайтын болады. Енді мен де қосылатын боламын. Faceit ойнап отырған кезде қолына мына нәрсені тағатын боламыз. Бұл кішігірім шокер десек болады. Бұл шокермен каждый ойында тап басқан сайын біз мына пультпен тоқ ұрып отыратын боламыз. Яғни үшеуі де каждый раз тапты басама, болды, все, тоққа түсетін болады. Так что бүгінгі ойында вообще тап басуға болмайды. Видеоны соңына дейін көріп, осы YouTube каналға подписаться етіп, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Ехала, приятного просмотра. Кім бірінші? Сулифа. А? Сулифа ма? Болмаса спичка алайын, кім ең кішкентай болады, сол алады. Давай, давай, сол. Давай ма? Короче, мына тұрған спичканың біреуі ең қысқа, ортаншысы екінші адам болады, короче. Ең ұзынын таңдаған үшінші адам. Кім бірінші таңдайды? Вот, осыны таңдауға Сулифа жасасаңдар болады енді. Сулифа. Сен соңғы таңдайсың. Жоқ, бірінші таңдайын? Жоқ, соңғы таңдайсың. Соңғы таңдайсың. Ладно, ладно, жол болып кетеді. Сулифа. Сулифа. Давай, давай. Бірінші таңдаған деген жаман ғой негізі. Соңғы таңдады. Короче, сен егер қысқа соғып қалса, бірінші отырасың. Әле. Давай. Уах, уах, уах. Ұзыны ма? Средний. Средний. Походу, деп ойлаймын. Көресіңдер, таңдай берсіңдер, сен таңдайсың. Сонда. Мен соңғы ойнап, бірінші ойнамаймын, соңғы ойнаймын сонда. Сенікі средний. Давай. Е, мынау. Гафур екінші, Рома бірінші болады. Иә. Келесі видеоға тауық дайындаймын. Е, заебал, долбоеб, нахуй, баспасаңдаршы, нахуй. Бастың ба не? Аллах ты. Екінші, родной. Е, терлеп кеттім ғой, нахуй. Қазір басып тұрсың ғой, нахуй. Аллах деші. Айтшы, еркекше. Бастың ба? Е, ба. Е, мен Аллах білген жоқпын. Не істеп отыр енді, тап басып тұрсың ба? Е, мен бірдеңе жазып жатыр едім, сосын неғып басқанымды ұмытып қалдым. Бля, Аллах, мен көрген жоқпын шеше. Бірдің өзі ғой мынау да. Келесі, келесі, келесі. Ойлаттай бастап кетті ғой. Басылмай қалды ма? Басында, басында біреу келді, басында. Болды, болды, болды. Я бір рет, бір рет, бля, я. Прощальный болсын енді. Я, я. Болды, болды, болды. Я, бля, баспаймын. Кішкене аулақ қойшы. Тер живой. Ана жағы тамыр ауырып кетті ғой. Басып тұр ғой, жібермей. Мен қақта шеше? Баспаймын шеше. Қолын клавиатурадан алып тастап тұр ғой. Еба, жестко келді мынау бар ғой кәдімгідей. Еба, ауыр ауыр шеше. Кім эйс жасады ма? А? Эйс жасады ма? Жоқ ей. Блядь, что ты меня стопишь, дружище? Я хотел... Көрсетпейсің, ә, жақтан. Баспаймын. Топ, баспаймын шеше. Жоқ, саусағын таптап бүйтіп айналып өтіп кетіп жатыр ғой ше. СК-ға бүйтіп апарып жатыр ғой бүйтіп ше. Ей, заебал! Баспа! Баспа! Бастың ба? Аллах ебать. Бастың, бастың. Екі рет басу керек екен, короче. Шеше. Бля. Килл жасамай тұрсың. Диглдан өліп қой. Бля, анау бүкіл вниманиені алып қояды кәдімгідей. Нахуй секірдім, бля. Бастым ба? Бастым ба? Жоқ, өзің ұмытып кете беретін ше. Кеткесін. Ебать! Аллах, мен білмеймін басқанымды бірге. Бастың, бастың. Екі мен ұратым еще. Бля, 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 бля. Я мынау пиздец екен. Тапты баспақ. О, мен болмашы. Такой мем, ты флешку кину смог. Баспай. Чего у вас хватает? Өзің білмей қалады екенсің кәдімгідей, бля, тапты басқаның да бар ғой. Мә, шеше. Қой, таста. Еркін ойнай алмайды екенсің, бля. 3 килл жасадың ғой, білесің ба? А? 3 килл жасадың. 3 килл көтердім ғой. Ей! Иди спать, ебать. Елеме салмыш. Ебать! Пиздец, іліп қалдым нахуй, бля. Давай, давай, ойна. Ебать, ойнамай болды нахуй. Бля. Ну, пиздец, ну, пиздец. Ебать. Сонда да ата... Бля, мен көрмедім. Жоқ, басып алды. Жүгірген. Басты деп ойлап отырмын. Е, жоқ. Ана мен байқамай басып қойдым да, и сразу дайындалдым ғой. Ебать, то пиздец, бля, заебал. Просто выродок, блядь. Я, бля! Я, заебал! Ана мутқа тығам дедім ғой мен. Тық жібере салайыншы. Тық, тық. Я, бля, ей, кетші, тықпай қой. Тықпаймын шеше. Рахмет, рахмет. Я, нормально, нормально. Анда, ана мутқа тығайын дедім. Долбоеб. Е, шешеңді. Қотақ бас. Мә, енді баспаймын точно. Бітті ма? А? Бір прощание бермедің ба? Е, жоқ, жоқ. Е, бля, бұны алып тастайын. Е, заебал, жоқ. Я нихуя, нихуя зато. Баспа, ей! Мен істеген жоқпын, басқан жоқпын. Жалпы просто мен не деп отыр уже. Ой, пиздец болып отыр ойдым. Қалай екен, Абдрай? Бөлек па? Бөлек, кәдімгі. Басқан жоқ, валлахи басқан жоқпын. Сен бір килл жасадың, білесің ба? Білем, е. Я не знаю, в принципе, Андай шықпадың ба, андай істемедің ба? Типа, баспа ана адамға, мында беремін деп. Зашли уже. Эдвард, по-моему. Forest last, forest last. Мейн, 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 мейн зашел, мейн зашел. Басқан жоқпын, шүкір. Валлахи басқан жоқпын. Молодцы. Жоқ, 3 килл жасадың сен. 3-ке көтеріп отыр. Уже, бля! Элес! Басқан жоқпын, басқан жоқпын, ей! Басқан жоқпын, ей! Басқан жоқпын, ей! Басқан жоқпын, баспа, ұстама, ей! Ұстама, ей! Терлеп отырмын, ей! Басқан жоқпын, ей, міне! Ұстама, ей! Қойып қой, қой! Қойып қой, ей! Бассаң бар ғой, ей! Ей, баспа! Баспаймын деймін. Баспа, ей! Ұстаған жоқпын, ей! Ай, ей, баспа, ей! Не жатыр мынау, ей! Баспа, долбоеб, ей! Валлахи, баспаймын! Валлахи, баспаймын деймін. Ей, шықма! Баспаймын дейді ол. Еба, жүрегім тоқтайды менің бар ғой. Е, мынау неге дірілдеп жатыр, ей? Басқым келіп тұр ғой, ей. Басқа жоқ. Мынау неге? А, мынау мынау уже дір-дір ғой, уже баспалайын деп жатыр ма деп. Е, мынау жасыл жанды ғой. Жасыл жанса, жана береді. Е, бля. Үш килл жасадым. Кто пода играет? А? Скидывайте флешки на мид. Мә. Басқан жоқпын. Басқан жоқпын. Гафур. Ей! Келесіде қолға пышақ алған сайын істеу керек қой, ә? Пышақ емес. Келесіде не, өліп қалған сайын неде? Пышақты вообще көп аламыз ғой біздің, білесің ба? Ол да бар. Иә, оны да істеу керек. Ей! Бля, мынау саусағын кәдімгі мындай тапқа жақындатпайды ғой, прикинь. Бля, біріншісі бас, бірінші ойнаған кезде басып қояр ма едім? Может, иә. Бас, бас, бас. Мен тамағым ауырып қалды, шыңғырам деп бар ғой. Өтірік болсын десе шеш, басып қойсайшы. А? Қашан не бар? Е, көтім тұрмайды мен. Бір мен көрейін ба? Бір рет. Давай. А? Асықпа, басам өтірік деп. Өзің дайындал. Просто сезіп көресің да хотя бы. Дайынсың ба? Дайын болғанда басам, родной. Бірге басам. Бүйтсем де, бүйтіп көзбен қараймын, сол кезде басам да ма? Давай. Асық. Ойынның үстінде басып жіберем. Да? Ойынның үстінде. Ойынның үстінде неше ай басып жіберші, сосын неше ай басып жіберейін. Жоқ, кәдімгі фокусқа кірші, осы кәдімгі тәшт етемін деп кірші фокусқа, сол кезде басып қоясың там. Мыналар точно фейс ойнап жүрген адамдар ма? Еркекші бастым, ей! Баспадым мен. Е, жоқ, мен бастым. Lan dedi lan. Мына шеше. Ай, ей, эле. Ей, мен айттым ол қолдан. Трейсай болды. Шоу болып тұр. Секіргенде. Білмей қалдым ба басты? Не бассам көрмей қалдым. Басты ғой. Басты ма? Да, бірдеңесі тұр болды. Ебать. Ойын бітті ма не? А? Мен алып шықтым. Каждый килл жасағаныңа бір заряд қосып отырамыз, Сәрсен. Сәрсен, короче, бір рет тоқты өзіне басып көрді да, бұл кішкене үйреніп алды бұл ше. Сол үшін қатты бұл қорықпайды. 30-ға қойшы. Е, қатты қысып отырсың, братан. Жоқ, мына жерге бүйтіп алайын дедім. А бос болып қалмады ма? Нормально. Дәл тұр, дәл. Ровно. Шеше, дала төре қорқып жүрсе келе компьютерға басқаның өзі. Ёп твою мать. Звук басты не? Звук басты ғой. Не, білем ғой, әдейі салып жүр. Е, братан. Жоқ, қосып көріп отырмын. Ичке арма. Бля, мынау істемей тұрған сияқты походу. А, істеп тұр екен. Істемей тұр ма деп ойлап едім. Басты жаңа. Кіді қанша? Нихуя. Болды, болды. Килді көп жасау керек сол кезде нормально. Стратегия адам. Скучный ма, я, бля? Көбейту жоғынан, көбейту жоғынан сезіп отырмын. 6, 6. 6 қайсы? 7, 6. 5 килл. Басатсың ғой там. Вот, выходит, выходит. Я блайнд. Близко. Еще, бегут, плюс В, плюс В. Секретный, близко. Ваш идет. Ебать! Атпеш, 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 қолды атпеш. Ебать. Көрдің бе секретін? Білдім да? Басып қойдың ғой. Красавчик, ебать. Бастым бір. Тағы ма? Өз сұрап отқанша. Бастым деп. Мен наоборот алдап отырып ғой шешем. Тиді, тиді деп нахуй. Вообще, ебать, енді сезіліп отыр. Ёпты. Ебать, енді сезіліп отыр, енді сезіліп отыр. Үндемей ақ қояйын ба дедім, тап басқанда. Отасың ғой, ебать. Нормально, да? Тиіп тұр ма? Қысып тұрған жоқ па? Нормально. Все. Еба, 99. Ал, 13 килл жасап тастағансың ба? Ебать, нах. Кеттік ал. Қара, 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 қара. Жаңа басты. Давай, байқамай. Давай, болды, болды. Болды. Байқамай қалдым, өзім байқамай қалдым. Мына қараса бүйтіп отырып алды. Ойының қызық па? Просто ойының қызық. Иә. Ойының қызық. Сезбейді ғой шеш. Куда играем? Хорош. Сен мынау жүкті өшіретін мияқта тұр ғой зайба. Бля, сендер қосып жатыр екенсіңдер ғой, ә? Екі олдың градус. Қол терлеп жатыр ма? Иә, қол терлеп жатыр. Мына өзі андай бір нәрсе беріп тұрады екен, ә? Айттым ғой мен саған, мада сол. Содан ғой дірілдеп отқан. Мына жерде настройка бар, тоқта. Может, Б открою, пацаны? Басты заебал. Эй, долбоёб! Басты заебал! Бір бассаң істемейді екен. Мен көрдім да сразу бастым ғой. Қой, ә? Иә, басты сен заебал. Еба. Ұмытып кете бересің ғой, қол қылтың-қылтың етті, а, жырпылдап ше. Все, закрыли, ба, закрыли. Да, на ноге флешпен кір. Еба. Ұмытып кеттім шеше. Жан басса екі рет басты. Лонг один, лонг один, лонг один. Шорт лонг, шорт лонг. Лонг отошел. Два, два, пацаны, два. Они перетягиваются. Под Б играй, под Б играй. Я оставил уже. Да, после смока играем, после смока. Тихо, тихо, уходит, уходит. Я же говорю, они уходят. Ушел. Лонг один. Бля, один, один, один. Надо играть, надо играть. Бля, двое, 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 зеленый, двое у нас. Ничего, еще общий, да? Бля, вас қайын деп тұрмын, неше килл. Ну, я один выхожу, я говорю, выходим, выходим, и стоите, смотрите, сами убивают. В чем проблема выйти с мной? А, нелерін звуктарын азайтып тастапты. Яла, тартып. Не істейін деп тұр едім, ұмытып қалдым ғой долбоеб. Звуктарын. Звуктарын шығарайын деп. Болды, баспа деді. Эй, эй! Істеді ма? Бля, ұмытып кеттерім ғой. Тиді ма? Тиді ма? Тиді, тиді, иә. Бая не было ни разу. Надо баять. Не бай, бай жасап тастаған ба? Бір килл берді, көбейт. Мен жасаған жоқпын ананы көбейтке. Выходи с ним, помогай. Идемте. Бля, ұмытып кете беремін, прикинь. Мен фулл фокус отырмын, потому что. Ана ойынға кіріп отырмын да. Бля, мына хаяшың хуйня, бауырым. Двое бас. Ұмытып кеттім, заебал, ұмытып кеттім, бля. Ну, шорт, шорт. Хорошо, что килл маған жасалмайды. Банан будет один. Давай, ұмытып кеттің ғой, заебал сен. Ей, болды, ей, заебал. Басқан жоқпын ғой. Сейф па? Я петуха взял, мужики. Басқан жоқ, басқан жоқ. Басқан жоқ, басейші. Жоқ, не істеп қойдың, типа. Болды, болды. Давай, ұзақ баспасай, мен бір-ақ рет бастым. Ух, бля. Тағы бас. Неше килл болды менде? 5 килл. Қарашы. Бля, қолым жылтың-жылтың құтырып тұрғандай ше. Не хотел, айқайлады ғой. Бля, негізі ағайындар, шынымды айтайын бар ғой. Байқамай қаласың андай не кезде. Ей, шеше! Бля, айтып отырып байқамай қалдым өзім, прикинь. Двое, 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 двое. Мыналар дым естіп отқан жоқ, не айтып отқанын ше. Бүкіл ойым шокерде алып. Дай перерыв. 3К играет в данный момент, брат. Просто он играл до половины. Такие тайминги, мы сейчас не срались, Брат, баса берме тапты заебал. Қайсы неше жасады? А что ты сделал на банан? Лево, па. Головымды көтеремін. Нет, просто опа, мы на псах нашли, поэтому вылез. Да, да, желтый тебе сильнее. Дай опа, фиолетовую. Дай, дай, брат, ему, дай, брат. Братский, дай. Дроп, дроп, дайте тогда нам, блядь. Пусть он играет за братский. Идите так же, так же. Кому дроп, кому дроп? Так же идите, так же идите. Кому все нормально. Я смог. Тоже канал. Меня выкинул один. На больше бабок нет. Пойди. Ты долбоёб. Давай посмотри. Я так не секіріп кеттім ғой, бля. Күшті, бля. Один раунд, мужики. А у них сейчас бабок не особо, да? Бля, қарай салым керек еді, сука. Один шорт. Бля, секірмей. Что за хаешки, брат? Мужики, не расслабляемся, не расслабляемся. Это не ГГ, походу. Бас, бас, бас. Бля. Ойын басқа жақта тұр ғой менің. Бля, допи болса рас шығады. Либо? Лонг. Решающий момент. Че там? Эй, эй, баспа, баспа, заебал. Баспа. Атты, атты. Жетеді. Басып тұрсың ғой. Нет, нет, фейкуй. Спасибо за игру. Короче, ағайындар, біздің видео осылай бітті. Қызық болды деп ойлаймын. Келесіде пышақ алған сайын, одан кейін каждый өлген сайын осылай шокермен жасайтын боламыз. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, достарына поделиться етіп қойсаңдар болады. Барлықтарына рахмет за просмотр. Обязательно подписаться етуді ұмытпаңдар.